Сәлем достар, мен бүгін дәмі-тұйлы үйретін өте дәмді салаттың рецептісімен бөліскім келіп тұр. Арнамда қалыңыздар, рецептпен бөлісетін боламын. Ең алдымен бауырдың мынандай пленкасынан алып тастап, осылай ұзынша турайтын боламыз. Майды қойып, бауырымызды қуырып, тұз қосамыз. Осындай ашты бұрыш қостым. 15 минуттай жақсылап бұқтырып қуырып алдым. Енді сәбізімізді ашып, осылай теркадан өткіздім. Менде 3 сәбіз орташа көлемдегі. Енді сарымсағымды үккіштен өткізіп, қызыл бұрыш септім. Одан кейін алдына уксусымды қостым. Қыздырылған майымды осы салаттың үстіне құйдым. Енді жақсылап араластырып, тұз қосамыз дәміне қарай. Енді жаңағы бауырымызды қуырылған қосып, жақсылап араластырамыз. Бұл салатты ыстық кезінде жесе де болады. Одан кейін кішкене уақыт қалдырып, тоңазытқышқа салып, содан кейін барып жесе де болады. Өте дәмді шығады. Менде аштысы аздау болып қалды, сол себепті тағы да қосып жібердім. Салат өте дәмді болып шығады. Жасап көріңіздер. Каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар.